міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы заңының 5-ші бабының 1-ші тармағына сәйкес әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына жарналар мен аударымдар төлейтін тұлғалар міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакетінде медициналық көмек ала алады. Сонымен қатар бұл тізімге жеңілдікті санатты азаматтар жатады. Бірінші бұл тармақ 2020 жылдың 1-ші наурызына, 31-ші наурызына дейін күшіне енді. Сәуірдің 1-іне дейін Қазақстанның барлық азаматтары шартты түрде сақтандырылған деп есептелінеді. Қазіргі кезде әрбір Қазақстанның азаматы өзінің мәртебесін анықтауы тиіс. Бұл уақыт 3 айлық мерзімді бізге заңнама белгілеп отыр. Сондықтан 1-ші сәуірге дейін барлық азамат міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың сақтаушысы ретінде екі пакетте де тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі мен міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакетінде тегін алуға құқылы. Медициналық сақтандыру қорының плагинін қолданып отырып, әрбір азамат медициналық ұйымдардың ресми сайттерінен өзінің мәртебесін анықтай алады. Сонымен қатар Telegram сақтандыру бот желісі арқылы, немесе өзінің жеке кабинетінде eGov порталында тексеруге болады. Сонымен қатар азаматтар халыққа қызмет көрсету орталығына барып, онда өзінің қатысушысы ретінде анықтама ала алады. Одан басқа тағы бір тәсіл бұл әрине өзінің жергілікті тұрғылықты жері бойынша өзінің медициналық ұйымына барып тексеруге болады. Яғни емханаға немесе ауруханада. Егер 3 айлық мерзімнен кейін азамат жарналарды төлемейтін болса, онда ол медициналық көмек үшін өз қалтасынан төлейтін болады. Немесе ол ең алдымен осы 3 айлық мерзімде өтелмеген төлемдерді жасап, содан соң міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың қатысушысы болып, ары қарай ай сайын төлеуді ұмытпауы тиіс. Заңның 26-шы бабына сәйкес мемлекет 15 жеңілдікті санаттар үшін жарна төлейтін болады. Бұл санатқа келесі азаматтар, келесі санаттар енеді. Ең алдымен 18 жасқа дейінгі балалар, жұмыссыз ретінде тіркелген тұлғалар, жұмыс істемейтін жүкті әйелдер, жұмыс істемейтін 3 жасқа дейін баланы күтіп отырған әйел азаматтар, сонымен қатар барлық зейнеткерлер, зейнетақы алатын барлық азаматтар, студенттер, күндізгі бөлімде оқитын студенттер, барлық мүгедектер, мүгедек бала жасынан мүгедек балаларды асырап отырған тұлғалар, сонымен қатар бала жасынан бірінші топтағы мүгедек баланы күтіп отырған жұмыс істемейтін азаматтар, көп балалы аналар, алтын алқа, күміс алқа иегерлері және оралмандар, осы санаттардың барлығы жазасын өтеп жатқан азаматтар, тергеу орындарында отырған азаматтар, әлеуметтік атаулы әлеуметтік көмек алатын тұлғалар, осылардың барлығы 15 санатқа енеді. Бұл жалпы саны азаматтардың 10 миллионнан астам. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакетінде қымбат бағалы диагностикаларды, мысалы компьютерлік томограф, магнитті резонансты томограф және қымбат бағалы зерттеу диагностикаларын, зертханалық, мысалы айтамыз ПЦР деп, ИФА деп, олардың барлығын тегін алуға болады. Ол үшін міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың қатысушысы болу керек. Және ол қызметтерді алу үшін өзінің тіркелген емханасына барып, учаскелік дәрігерге жолығып, егер қажет болса, ол дәрігер бейінді маманға жібереді,
Ол маман, мысалы, невропатологқа барса, невропатолог осы диагностика қажет екені жөнінде жолдама жазып, сол жолдамамен, егер азамат баратын болса, жеке жалпы бұл диагностиканы тек қана мемлекеттік ұйымдарда ғана емес, жеке меншік клиникада да қабылдай алады. Тек қана ол үшін направление деген болу керек. Яғни ол қызметтерді алу үшін азаматтың өзінің дәрігерінен жолдамасы болу керек. Яғни ол қызметті жеке меншік клиникада да, мемлекеттік клиникада алуға болады. Бұл міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакетіне дені сау ересектердің жыл сайынғы тексерілуі, арнайы балалар тексеруі, қымбат бағалы жаңа айтып кеткен зертханалық зерттеулер, мысалы гормондарға, онкомаркерлерге, ПЦР, ИФА деп айтамыз. Сонымен қатар қымбат бағалы диагностикалық, КТ, МРТ, енеді стационарлық, көмек, тегін медициналық кепілдендірген көлем пакетіне енбеген аурулар бойынша жоспарлы стационарлық көмек, стационар алмастырғыш көмек дейміз, немесе үйдегі стационар деген болады. Және сонымен қатар медициналық оңалту және қалпына келтіру енеді. Аударымдарды бізде заң бойынша жұмыс беруші төлейді. Жұмыс беруші өзінің қызметкері үшін жалақыдан 1% көлемінде аударымдар жасауы тиіс. Жарналарды әрбір қызметкердің, әрбір жұмысшының жалақысынан 1% ұсталынатын болады. Биылғы жылы 1 қаңтардан бастап 20 жылдың 1% көлемінде жарна ұсталынады. Ендігі жылы, 21 жылы бұл пайыздың көлемі 2%-ға дейін өседі. Жеке кәсіпкерлер 2020 жылғы 1 қаңтардан бастап айлық есептік көрсеткіштің 5%-ның 1-4 көлемін төлейді. Бұл қазіргі кезде 2975 теңге. Дербес төлеуші төлейтін сома биылғы жылы 2125 теңге. Бұл айлық есептік көрсеткіштің 5%. Өзін өзі жұмыспен қамтыған азаматтар олар бірыңғай жиынтық төлем төлеуге тиіс. Оның сомасы биылғы жылы қалалық тұрғындар үшін 2651 теңге, және ауылдық азаматтар үшін 1326 теңге. Бұл соманы ай сайын төлеулері тиіс. Бұл сома 4-ке бөлінеді, 4 міндетті төлеу болады. Соманың 10% салыққа кетеді, 20% әлеуметтік сақтандыру қорына, 30% зейнетақы қорына кетеді, және 40% міндетті медициналық сақтандыру қорына түседі. Яғни бір төлеммен, бір квитанциямен 4 төлемді жасауға болады. Бұл төлемдерді жасау үшін Қазпочта, екінші деңгейлі барлық банктерде төлеуге болады. Және мобильді банкингтер бар, солар бойынша төлеуге болады. Каспи банк, Халық банк деген сияқты. Олар мен бойынша төленсе, комиссия алынбайды. Ол үшін өзінің ИИН-і, жеке сәйкестендіру номеріне бұл сома түсіп отыру керек. Ай сайын төленуі тиіс, бірыңғай жиынтық төлем бойынша қарыз болмайды. Ол алдын ала төлей алады, бірақ ай сайынғы төлем міндетті түрде ай сайынғы төлем болуы тиіс. Скринингтік тексерулер міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакетіне енгізілген. Егер кәсіпорынның өз қызметкерлері үшін егер қарызы болатын жағдайда, онда қызметкер 3 айдан кейін міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакетін ала алмайтын болады. Сондықтан әрбір еңбек ететін азамат өзінің аударымдарын тексеріп біліп отыруы тиіс. Сондықтан олар ол аударымдарды тексеру үшін
халыққа қызмет орталығына барып, анықтама алуға болады. Немесе өз жұмыс орны бойынша бухгалтериядан сол анықтаманы алып, қанша түсіп отыратын бақылауға болады. Кез келген туындаған мәселе бойынша консультациялық кеңес керек қажет болса, немесе медициналық қызметтің сапасына шағым арыздарыңыз болса, Қазақстан бойынша тегін, тәулік бойы істейтін тегін номер бар. Бұл 1406 байланыс орталығына телефон шалып алуға болады.